1933 жылдың ерте көктемі. Мен мамандардың бірімен келе жатқанмын. Қолымда фотоаппарат бар еді. Біздің үйден ұзамай-ақ жол шетінде аштықтан әлсіреп отырған қазақты көрдік. Оның егістіктегі азапты жұмыстан сүйретіліп, әзер жетіп, сылт түскені байқалып тұр. Ернін әзер жыбырлатып, қырылдаған дауыспен жейтін шетін бір нәрсе сұрады. Мен фотоаппаратымда қасымдағы досыма бердім де өзім су әкелуге кеттім. Ол суды сіміріп салды. Серігім қай кезде суретке түсіріп үлгергенін білмеймін. Мен үйден нан және қант әкелмекке қайта жүгірдім. Нан алып келсем, ол өліп қапты. Татьяна Невадовская. 20-шы ғасырдың 30-шы жылдары Қазақстанға жер аударылған. Әкесімен бірге Алматы маңындағы Шымдәулет ауылына қоныстанған. 19 жастағы қыз қазақ бастан өткерген нәубет жайлы көп естелік қалдырды. Ол өзі жиған деректерді және аш қазақпен түскен фотосын 1980 жылы Қазақстанның орталық мемлекеттік архивіне өткізген.